сапарымызға енді Құран оқып шықтық. Құрбазын Астана өңірінде әр жерде міндетті түрде бар нәрсе бейсуаттан пайда болады. Біздің өмір тіршілігіміз дүниемізден байланысты. Қалған ақырет үш қуатпен байланысты. Сондықтан қазір осы ұғым қазақтарына бар. Бес ата дейміз. Бұл бес ата біздің бес қуат, мына бес саусағымыздан барды. Жаршылық қуат, тапшылық қуат, баршылық қуат деп осы оның аттары Өтебайдағы атамызға айтып кеткен. Мына төртінші саусақ біздің осы әруақтық қуатпен байланысты. Осыған біз неке саламыз да міне төртінші саусаққа. Неке әруақ міне. Осының өзінде де аттары бар. Осы біз бес ата, Астананың бес атасы қазір Қарагерей Қабанбай депті, ол жерде Қабанбай батыр жоқ. Ол жерде Қарақшақ батыр, Ақпарат өлі менен Ақпарат батыр. Ақберен әулі жатыр. Сөйтіп біз енді мына жерде Ниязби атаның қасында Ақмүйіз әулі. Осы біздің бес атамыз. Осы жерде ең енді жоғарғы хандық дәреже болған ол Бердібек хан атамыз. Ең бәрі жоғары. Бердібек хан осы біздің билікке әсер беріп жатқанда билік қана қол керек. Бірақ сол бес атаның басын көтермеуге ата жолындағы өзіміздің мынау азғындаған аққусын қарларымыз аздырып жатыр. Басында дұрыс жол жоқ, халық бұдан дұрыс болмай тұр. Сондықтан біздер қазір жиналып бес атаның басын тазартуға барады. Біз жүрген сайын басындағы көп нәрселер қашады, ол Құранда тұр. Ей Мұхаммед пайғамбар, сен ойпат аралағанда шайтандар қашады деген. Шайтандар. Сені сол шайтандарды тазарту, яғни жұрт шайтанмен болатыр. Сол бес атаға неге бір жатырмыз? Біз қазір Құдай қаласа қай күн екенін айтпаймыз. Абылай хан атаның басына бізге осы бес ата арқылы рұқсат түседі. Бес атасыз рұқсат жоқ. Сондықтан қазір әрбір атаның басына барғанда іштеріңнен Алла тағаладан сұраңдар. Мені бес атаға Абылай хан атаның басын көтеруге үлесімді соған жалғай көр деп. Бару бармау ол Құдайдың ісі, кімге қанша адамға түседі. Бірақ сол тілегін қабылға сен үйде отырып ақ жалғанасыңдар. Өйткені соған сендер біздің арамыздан жеті еркек, екі аққу бару керек. Соған сендер қызмет жасап жалғанасыңдар. Соны әрқайсын тілеу керек. Абылай хан ата, енді бұл қазақтың тарихи үлкен кезең біз деңгейге келдік. Абылай хан атаның басы көтерілменен қазір көптеген мәселелер ел билікке сынақ түседі. Рухани үлкен төңкеріс болады. Бәрі айналды, ел билік ауысады. Қазақ халқының рухани қойынына Абылай хан атаның аруағы арқылан Алла тағала біздерге жәрдем береді. Біз соған қызмет жасауға келетін шамалы ғана осы адам. Бұл бірақ тарихта қалады ертең. Қазір оны ешкім менсінбейді, ешкім бұл қабылдамайды. Іштарлық бар, өйткені ана жаңа айтып кеткен вакуумның бәрі қараланып кеткен. Мына адам ішіндегі бос кеңістіктердің бәрі, соның бәрі теріс ойлардың бәрін меңгермей, оны қараған жүктеп алған. Сондан кейін қазір бұны ел биліктен анау Тоқаевтан бастап ешкім қабылдамайды. Шынымен осындай арамыздан бір топ шықты ау әлеумет. Сөйтіп қазақ халқын осындай құтқару аруақтарының басын көтеруге жол салдау деген болмайды. Кейін бірақ біздің ұрпақтарымыз, немерелеріміз, шөберелеріміз бұны айтатын болады. Сондықтан бұған сендер қуаныңдар. Бұл үлкен тарихи бір қазір біздің осы сапарымыздың өзі бұл тарихи бұл үлкен оқиға болып қалады. Сондықтан мына бейнежазбада дауысымыз дабырлап жатса да ол енді қалғаны дұрыс. Бекісін кейін көреді халық. Осының ішінде мінекей Нұрмағамбет, сен де бақыттысың, өзің сұранып келдің ғой, айттың галошың да мүмкін, бірақ оның тілеуіндісітігін ол істетпейді де маған. Ал керек жоқ, қазір жұмыс істеп тұрған ауылды есің алып сыпыртып саған мына қалайда мына жаңа айтып отқан ана сен әр сөзің жұбын барын тап, сол халыққа түсіндір, біз сондай халықпыз деп. Өйткені сен Қытайда өмір сүріп сақтағансың, қазақ ана бұрынғы тегің сенде тұр. Біз араластырып алғанбыз, біз оны аршимын дегенше ұзақ уақыт деді. Сен тез аршыласың. Әркім өзіне сай, өзінің тегіне сай тек тану деген осы. Деген сай қызмет болды. Уәлихан туралы айтып кетуге болар еді оны. Сол 76 таңба, 76 санға байланып, осы таңбалармен байланысты сіздер өндірген дүниелер, сіздердің тілектеріңіз бар, ол сырттарыңызда жазулы тұр. Жоғалтып алмасаңыздар, ашуланып бір болмаса, сол тілекті осы жерден біз өткіземіз де, енді
қуат алмасамыз. Немесе бұл жерде тұрған, біз ана өзіміз өрісімізбен келгенде ана көпнер тазартып кетеміз мына жерде. Бірақ ана қазір Құран оқыған кезде осы нұрдың шығуына біз сонда еңбек етеміз. Иә, бір нұр шықты ма, ол енді келген адамдарға сауап дей береді олар. Яғни айтып отқанда қазір мына сендер бізді жерден шығаруға тіптен не басын, көмі басындар қайтан деп. Жалаңаш келеді, ана Құран оқылады, неше түрлі жәндіктер ана исімен белгілейді, ана жерге барады да сол зираттың басында жәндік қаптап кетеді. Арыстан бабаның басына кигізді барсаң деген жүре алмай қаласың да. Сонда халықтың иісіне Құран арқылы биленген ғой, ана жерден шыққан нұрмен биленген ғой, сөйтіп барып жәндікке айналып келеді. Ол жәндік емес, қайта ол жерден басқа ана құстар келіп азық алып тұру керек, ол жер тап таза болу керек. والليل قائم زقم وقوان نواجم الله لا إله إلا والغين غين بلدك الذي ما جوازي أرضين Мақтанымен, я Рабымыз Алла өзің түсірген 9000 пенденің Алла Тағала, жүзінен біздерге Алла Тағала иман келтірген, тәубеге келгендерін біздерге Алла Тағала құтқаруға қол созуға біздерге өз тарапынан ата бабаларының қолдарын аттыруға нәсіп ет. Ярдан Аллам біздердің тағылым етіп зиратта кеткен бердібек хат ананың құрметіне біздердің алдарағы істерімізге оңдырып қойды. Абылай хан бабамыздың басынан жарыққа шығаруға Алла Тағала біздерге күш қуат беріп Алла Тағаланың қолдауын ата бабаларының қолдауын беруге нәсіп ете көр. Рабиннатина фидун қасиаблар хасанатан киннан рахматик архан. Аллаху акбар. Әулиелерге тағзым құрмет көрсетіп осы рұқсатын алу мына әулиелер жағалы бабаларға басына барып басын көтеру үшін соны Алла Тағала қабыл етсін деп қабыл етсін әумин. Сол не белгі береді, көп түсінбейді ау деймісің? Ақтық деген біз тылсыммен ортадағы байланыс. Жалпы оның енді ғылымда да бар да, көк қуат, көгілдір қуат тек қана ақта ғана бейнеленеді да. Сосын көгілдір мысалы жәндіктерге ол өлім. Егер де көгілдір қуат жәндіктерге кіретін болса, олар жәндіктер өледі онан. Бұл жердегі бізге байланыс, мына көгілдірмен байланыс мінекей. Осы көк қуат ғылым ғой. Сол көк ғылымды біз көк темірге табынғанымыз деген біз осы ақтық жауы арқылы аламыз. Енді ақтық мен енді сайтта жарылып отырмын, ақтықтан адамға қандай нығмет кіреді деген оның барлық қағидасы бар. Енді бұл бізге кезінде мына маңдай көз біздің қалдың бұрынғы Алматыдағы тобымызда маңдай көз ашылған болды. Сол осындай зираттап жүрген кезде әрқайсысы мейлі ол міндетті түрде ол ашылу емес, ол сұңқар болу, аққу болу ол міндет емес, бірақ маңдай көз ашық болу деген біз сол қағиданы біз жоғалтып алыппыз, бірақ біздің арамызда болды. Бізде қағида мына зиратқа шыққан кезде мына қай атаға қандай мына тізім болады. Қазір 15 адам жүрміз да, 15 адам бердібек хан атасында мына қалкен жабады, жамбыл жабады, Нұрмағамбет жабады, пәленше жабады дейді. Сосын сол бас жабылғаннан кейін, сол бердібек хан Құран оқылғаннан кейін бердібек хан атаның басында мысалы қандай нәрселер болды соны айта бастайды. Мінекей көрінді бердібек хан бұлайындай киімі бар екен, мынандай түрі бейнеді екен, мынандай нәрсе, мына келді да ана Бағдатқа келіп мынандай тапсырма беріп кетті, жамбылға келіп мынандай айтты, шапан жауып кетті дегендер айтады. Соны зираттап жүргендердің бәрі шынында олдар бата ғой, аруақтың ана несін көрсетіп тұр ғой, бәрі ол ерекше бір күйге енеді да. Сонан кейін сөйтті ал енді тұрады да бір аққуымыз тұрады да атадан сұрайды да сөзі тұрып, сол жерде кімге ақтық берілді мінекей. Ол бар, біреулер сұрап алады, оған алуға болады. Кейбіреулер бірақ өзінше алады, мейлі оның зияны жоқ, алады бір арам ғып алады, бірақ анау әруақтың өзінің берген болады. Мына пәленше пәленшеге ақтық берілді, яғни сол арқылы оған ерекше бір дем түседі деген. Ол міндетті түрде болу керек. Сол кезде ол алған ана барған пенденің өзінде де ол сол күйді халді сезінеді, хал сезінесің ғой. Ана келді, яғни Нияз би атаның басы келді, бір кісіге ақтық берді ме, ол бір уақытта белгі келді, мен ақтық жауап едім, келді ана деп. Яғни соған қуат қосамын, саған сен абай бол, сен болсын деген сол белгі ғой. Я бір жалғанасың, я аян түсің де сонымен байланысты болады. Өйткені сол ақтықты
жабуға болады, ақтықты мына жастықты тынсынға болады, қойып қойуға болады, оны денеңе жаңа ауырған жерлерге басуға болады. Осында өзің емдікте бар. Оның да хикметтер болған. Осындай қағиданы біз қалыптастыруымыз керек. Бірақ мен осыны айтып жүрмін де, бұрын баста жаңағы ата жолының басында ол қалық болып қалыптаспағаннан кейін қазір мына көбісі ұмытып кетеді. Етін қалай болса солай зыраттағандар кезінде, қалай болса солай шол кәдімгі өрелеп жүргендер болғаннан кейін, баста тәрбие, тәлім дұрыс болмағаннан кейін қазір осыны сіңіру қиын болып жатыр. Ал енді бұны мықтап ұстап қалатын жаңағы бақырбасты еркектер көп болу керек та. Еркектер неге бақырбасты? Еркектер ақпаратты жоғалтпайды, бақырбасты. Әйелдер алтын басты. Алтын деген не ол? Алтын деген керекті керек еместің бәрін жинап алады да бірден. Оған таңдамайды. Сосын алтында не бар? Адамның көңілін бұзатын қуат шығады. Оның да дәлелденген. Бір байға жаңағы неғыған екен, бір жалшы келіпті, айтты, сіз келіпті, бай өзі сұсты болған ғой, кіріп келіпті, ассалаумалейкум деп бірден жалп етіп босаға отыра қалыпты да. Неге келдің деген ғой? Өлсе ол ақша сұрайын деп, мал сұрайын деп келдің ғой. Мен сөйтсе айтыпты, маған қызыңызды берші депті. Сандырақтап кеттің ғой, сосын бай тұр деп, мына бір айырақ отыр, мына жерге отыр, мына жерге отыр. Ал енді айт деген екен, сосын есін жинап, мен сізден осындай мал сұрап келіп едім депті. Сосын бұл себебі не деген кезде, ана босаға алтын көк қойып едім депті, ана алтынның буының әсері болады. Сондықтан бұл зираттың өзінде осы алтынның буы болады. Алтын буын әсері бар. Сол алтынның буы шыққанның кезде бұл жерде біздің келе қалай осылай зиратқа келген кезде жалаңаш келеді, оның ішіндегі иісі, сасық иісі мөлшерінің қалтын болады. Анау шыққан алтын буын бүлдіріп кетеді. Ол келесіге жалғанып кетеді. Міне, зират тазарту деген сол. Бұл жерден Рабының нұры алтын буы шығады. Сондықтан сол буды тазарту үшін біз өзіміз осы таза келуіміз керек. Сол осы жердегі Құран арқылы, біз арқылы Құран оқыған кезде бейнеленеді. Мына жерден сол алтын бу молынан шығады. Ол алтын будан біз керегімізше аламыз да қалғаны қалады. Бізден кейін келетінде зираттайтындарға бұл жерде сол үлес беріледі солай. Қазір осындай ойпат ошақтарының бәрін бұлақтар қойып, ана Ақбастау бұлағы деген осы Ниязби ата сияқты бұлақтардың басы. Осы Ақбастау бұлағының бірінші не болды? Кез келген жерге қасына жаңадан бейіттерді қояды, көрсең ертең алады, мынаның алдына қалады да үлкен мазар қып өзінің асыл өген баласының арақ ішкен біреуді қойып қояды, осындай қылып жатырмыз. Бұл бір ойпат жерімі. Екіншіден келіп бірінші ата жол келіп бұлғап жатыр. Қалай осы солай сендер атаның басына барасыңдар, осы кәрімет боласыңдар дейді да, бұрын ол болды, ол бүгін, а қазір өлшеп береді тақуалыңа қарай. Осы жағын біз өлдің, осы жағын біз кеңірек халыққа таныстыруымыз керек, айтыла беру керек. Ал енді кім Құран оқиды? Бисмі рахман بسم الرحمن Осы оқыған Құран соғысында қол жатқан жамағаттың жиырма орта жұмыр жұртқан жұртының өзіне жетіп алдық ұстадық. Бүкіл оңтүстік шығыс батыс түрініткен Құран дүміткен мұсылмандардың ұқына, жетінші ештердің ұрпағы жоқ Құран дүміткен исламдардың ұқына, сақ кезінен кеткен аталардың ұқына, жоңғар қалмақ соғысындағы испан, ұлы отан соғысындағы испан, ашасысты жылдықтындағы испан, бағашы мұсылмандардың ұқына бастадық, ар жаулықтанлардың ұқына бастадық. Ер Раббым Алла жаратушым осы аталған аталар ұқтарды, осы оққан Құран нұрымен ұландырға жатқан жүрегін ұландырға. Бұл фәни дүниедегі біліп білмесең қадірлі күнәрің көсемдерін жәттері бастарын нұрақтарынан гүл жаудырға. Ер Раббым Алла өлге иман тірге тіршілік береке бере гөр. Мамбыратты қатерден жырлатты пәледен сақтай гөр, сақтаушы да қорғаушы да өзіңсің. Ер Раббым Алла үшін елімізге жерімізге тыныштық береке бейбітшілік қуаныш бере гөр. Ер Раббым Алла артымыздан салиқалы ұрпақ бере гөр.
Я раб мала шайтан озырнан тозоготнан жаман ой жаман иттерден сақтай көтілгөз қаралық қарғыстан сақта. Я раб мала шам жүрегімді тәнін, жанын тазалығын бері көр. Елімізге жерімізге бейбітшілік қуан шағырамды шаттық береке бері көр. Мұнын да бір шүкіртеміз, мұнын да бір тәуетіміз. Раббана тіні фредейінді қасына атыма қарат қасына бері қымай жүрек қымай жүрек қымай жүрек қымай жүрек А, вон он сколько? А, бр-брюки тут, калгандар хара. На жахта каргалар куч морда. Ем газы, бр-брюки тут разные. Ага, ну вот раз. Соло, вот конбер кузир. Перштин қанат сияқты деп түсіндік, да? Перштин қанат сияқты, сосын ортасында жаңағы аққулардың денесі болады ғой, үстіне жұмыртқа салатын ба. Бір кезде қарасам, алақан сияқты форма, алақанның ішінде жаңағы балама, сондай көрініс көрдім ба. Сосын Ғиса пайғамбармен байланысты деп түсіндім, жасыл түсті көрдім. Негізі Орманбет би атаның басына шынымен бала тілейтін жер екенін жаңа айттың ғой. Иә. Амиған сонда жаңа кішкентай баланы көрдім да алақанымда жатты. Бала тілейтін жер екен негізі мына. А, Орманбеттені, а, дұрыс. Бәсе бір қалып, неге жатқан жоқ жаңа мен. Сол белгі ғой таңба жаңа мен. Бұны көрсетіп, сол сұратқанда жатырдың. Бала түсіп қала бергенсің, жаңа сөйтіп тастап кеттің, қырмыдап бердің. Да, жерде ханатан басында ата ерсіз көзін сау отқанда сары нұр төгілді. Сары сары. Бірінші қызыл болсын, артына сары нұр болып төгіліп, тазарын. Ерлік ханатан бастан мықты тазарынан. Сол сары нұр төгіліп тұрғанда, құп сияқты жыбыр-жыбыр еткенде жанып отырды. Жанып кетті. Атаның өзі аттың үстінде сауыты мен келді. Келіп кәдімгідей. Негізінен бұл Бердібекханатан басына болашақта халық шығырылатын жер болады. Жаңағы ағаш егіледі, орындық көрдім отырған демалатын. Оның үстіне халық шығырланып, Бағдатта қада көрсеттіңіз, құлақ су көз арбады. Құдай қаласа. Саған не көрдік? Кім көрдік? Саған көрдік Бердібекханатан басында шеңбер сытылды. Шеңбер Бердібек ханатанның ойында. Одан кейін оның астынан тектар бар ғой енді. Қадалар шықты. Бірнеше қадалар жиі-жиі тазаланып отыр ғой. Мықты тазалануға келеді кісілер. Тазарынуға келеді. Ал енді Гүлмира сен не көрдің? Екі адамдар. Бердібек ханатта белгісін салды, ерекше белгі. Алдында жай кішкене белгі болса, бұнысында қатты сездірді. Сосын атан белгісін алып сөйлескенде, Ағыртай ұлыма айт, балама айт, екі иығына екі өте үлкен алып, бір көтке қонды деді. Оның мағынасы көріп келділігі, және сезгіштігі екесе артты, және ойына жоспарға қандай іс, ойына қандай іс келеді, жоспарлайды, соны ойша басқарып жатады. Сол бірінші ой барып істеп жатады, сосын барып ол амалға асып, сол не орындалып жатады. Соны байқарды я. Орманбет би атаның басына бір қызы, біз осы кірпашқа қара қарғалар ұшып жүрген жанда мусорка бар ғой. Мусорка жаны ұшып қоқыста ұшып жүрген қара қарғалар бір кезде құран оқып зікір салып отырған кезде бақыласам ұшып барып бәрі жан жақтан қонып отырып екі көздері бізде аңдып отыр қара қарғалар. Сол айболыпқа ай болып сыршы қарғалар бәрі бізді аңдып қарап отырсып ішінде ай болып бір бүркіт көріп қойды. Бір бүркіт отырсын. Жаңызға отырмап, аңыз отырмыз. Білмеймін неге. Сарыбай болып бастаған кезде жасыл әдемі түсіпті да, бір жақты көз. Сосын мен ойладым, адам бекен әйелге де ұқсап тұрсасын барып, жылқының басын зіркір оқылатқан кезде басын бай болып шақап тұрған сияқты болды да. Сосын кезде
алыстан бір шалқық үй көрдім, сосын кейін ол үй күрен зәулім үй болып шықты. Содан кейін бір көршік көрдім, сосын сұрадым атаның көршігі ма деп. Әлі ерте түсті маған, әлі ерте болатын түсті, өзі көрші болатын түсті. Лақ бар түсті. Орманбет биатада қызыл түсті көрдім, сосын кейін қоңырлау ақшыл болды. Ой, что, ну, ой, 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 ой,